Күнді сағат бірлер шамасында Жібек жолы мен Ақпан Батыр көшесінің қиылысында жол апаты тіркелді. Мұнда Mercedes-Benz маркалы екі көлік соқтығысқан. Екі көлікте бір бағытта жүріп келген. Куәгерлердің айтуынша, артқы жақта келе жатқан көлік тежегішті дер кезінде баса алмай алдындағы көлікті соққан. Екі көлікке де материалдық шығын келді. Апаттан зардап шеккендер жоқ. Қазір полицейлер істің ақ қарасын анықтауда. Тағы бір жол апаты Жібек жолы көшесінде тіркелді. Мұнда Volkswagen және Hyundai көлігі соқтығысқан. Жол апаты Golf көлігінің Жанарбай бекетінен шығып бұрылмақ болған сәтінде орын алған. Апаттан зардап шеккенде жоқ, бірақ көліктерге материалдық шығын келді. Шымкенттік полицейлер үлкен сомада алаяқтық жасап жүрген азаматты құрықтады. Ол 5 алаяқтық жайтына күдікті 1971 жылы туылған Шымкент қаласын тұрғыны болып шықты. Белгілі болғандай күдікті кепілде жүрген, соттың шешімін күтпей белгісіз бағытқа ізін суытқан. Сол себепті іздеу жарияланған. Жарты жыл өткенде тәртіп сақшылары жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында күдіктіні өз үйінде ұстап полиция бөліміне жеткізді. Тергеу барысында анықталғаны 46 жастағы ер азамат жәбірленушілерге тендер алып берем деген жалған уәдемен сеніміне кіріп, ақшаны алып белгісіз бағытта жасырынып отырған. Сонымен күдікті 2015 жылы 32 жастағы Шымкент қаласын тұрғының сеніміне кіріп, тендер алуға көмектесемін деп, алаяқтық жолмен 120 миллион теңгеден астам ақшасын алып ізін суытқан. Ол 2014-2017 жыл аралығында өзінің жеке бас пайдасын материалдық тұрғыда қамтамасыз ету мақсатында алаяқтық, яғни бөтеннің мүлкін аса ірі мөлшерде иемдену қылмыстық ойымен алдын ала сөз байласу бойынша құрылған қылмыстық жоспарға сәйкес халықтың арасында мемлекеттік бағдарлама арқылы жарияланған әртүрлі санаттағы жұмыстарды ұйымдастыру бойынша конкурсқа түсуге тілек білдірген жеке кәсіпкерлерге көмек көрсетуге және оның нәтижелі болуына ақша алдын ала ақша талап етіп, осылайша қылмыстық жоспарларына сәйкес иемденген. Қазір таңда аталған жайт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабымен алаяқтық қылмыстық іс қозғалды. Жәбірленушілерге келтірілген шығынның көлемі 300 миллион теңгені құрайды. Күдікті қамауда сотқа дейін тергеу амалдары жүргізілуде.